Қайырлы таң, құрметті достар. Жаздың күні арнайы жаттығу залына барудың қажеті жоқ. Бар болғаны таңертең өзіңізге 5-10 минут уақыт бөліп, менімен бірге қиын емес жаттығулар орындаңыздар. Бұл жаттығуларға кез келген жер болады. Мәселен, үйдегі диван немесе кеңседегі орындық. Ішіңізді өзіңізге тартып, иығыңызды тіке ұстаңыз. Оң аяғыңыздың тізесін бүкпей, алға қарай көтереміз. Он секунд демалыстан кейін сол аяққа көшеміз. Әр жаттығуда мұқият болыңыз. Қай бұлшықетке жұмыс істеп жатқаныңыз маңызды. Мәселен, бұл жаттығу сіздің санның бұлшықеттерін қатайтуға арналған. Дәл менімен қайталап, ішіміздің тік бұлшықеттеріне назар аударыңыз. Аяқты өзіңізге тартқан кезде дем шығарасыз, аяқты төмен түсіргенде дем аласыз. Ал бұл жаттығуды кез келген жерде орындауға болады. Мәселен, үйде де, кеңседе де орындық табылады. Сол себептен бос уақытыңыз болса, қолдың, оның ішінде қолдың арт жақтағы қардың үш басты бұлшықетін қатайтуға тырысыңыз. Ал енді денеміздің төменгі жағына көшейік. Аяғымыздың барлық топ бұлшықеттері, бөксе бұлшықеттері және бел омыртқаның қатаюына да өзінің септігін тигізетін жаттығулардың бірі. Ауыр жаттығулардан кейін созылу міндетті түрде болу керек, өйткені дене сымбаттылығы тікелей осыған байланысты. Ішіміздің қиғаш бұлшықеттерін тартып аламыз. Бел омыртқа, арқаның бұлшықеттері. Кеудеге ауаны толтырып, оны шығарамыз. Аяғыңызды өзіңізге тартып тұрып, тізе буынын және жамбас буынын шынықтырасыз. Тобық буынын да айналдырып алыңыз, өйткені дене салмағын көтеретін осы буындар. Соңында кеудеге ауаны толтырамыз, оны шығарамыз. Осымен таңғы жаттығу аяқталды.